Айтпақшы, Ақботаның қуанышына ортақтасқан қонақтардың қатарында заң алдында істі болған Әлімбекова да бар. Қолхатпен босатылған Гауһар бұл кеште ән шырқап, сағынған әріптестерімен әңгіме дүкен құрды. Ортасына оралған өнерпазды халық қалай қабылдады? Серікқазы Әзбаев айтады. Алаяқтық жасады деп айыпталса да Гауһарға деген халықтың қошеметі мен құрметі саябырсымаған. Атышулы оқиғадан кейін алғаш рет ел алдына шыққан Әлімбекованы әріптестері де қарапайым қарашада жылы шыраймен қарсы алды. Әншінің басына түскен іс өнерпаздар қауымын бір есеңгіретіп алғандай. Осы жағдай болғанда кәдімгі жүрегімізді бір сыздатып, бір тырнап өткендей күй кештік. Бүткіл өнерпаздар кәдімгі 244-300-ге дейін жуық өнерпаздар чат құрылып, жаңағы Ақботаның бастауымен солай сол жерде көп дүниені талқылап шықты деген видео бірінші біздің чатқа келген кезде мен өзімен өзім отырған жерімде сабақта отырған өкіріп жылап алдым шыны керек. Құдай басқа бермесін. Бұл жайсыз жаңалықты естіген сәтте жұлдыздарды да жазғырғандардың саны да шек болмапты. Әлеуметтік желіде жағымсыз жазбалар мен өнер өкілдерін сынағандарға Сәкен Майғазиев жауап берді. Өнер адамдары қайда қарап отыр, мыналар үйтпей ма, ақша жинамай ма? Кейбір адамдардың ақылынсыз ақ біз өзіміздің де ақылымыз Құдайға шүкір толысқан, бір бірімізге көмектесу керек екенімізді білеміз. Кейде кейбір адамдар біздің әнші екенімізді, өнер адамы екенімізді, біздің саламыз бөлек екенін ұмытып кетеді. Омен айналысатын заңгерлер бар. Әріптестері Гауһардың мұндай құйтырқ әрекетке барғанына әлі күнге дейін сенбейді. Өнер адамдары алаяқ екен, өнер адамдары ақшаны беріп қашып кетеді екен деген сұмдық дүние ғой, былай айтсаң. Ал ондай дүниеге өнерде қыз жігіттері бара қоймайды, өйткені өнердің өзінің таза энергетикасы бар. Шүкіршілік айтамыз Гауһарымыздың ортамызға оралғанына, жұмысының жеңілдегеніне. Әрине заңның аясында барлығы шешіліп жатыр деп ойлаймыз. Әзірге Әлімбековаға бағы өкілдерімен байланысып сұхбат беруге рұқсат жоқ. Заң алдында қылмыстық іске қатысы жоқ анықталса, алдағы уақытта ағынан жарылып өткен кеткеніне есеп бермек ниетте.